1978 жылы 31 желтоқсан. Дәл осы жаңа жыл кешінде Қазақ телевизиясында тағы бір тың жоба жұмысын бастады. Белгілі продюсер, режиссер Лұқпан Есеновтің жетекшілігімен тамаша хабары шықты. Бұл кезде Қазақ телерадиосын Камал Смайлов басқарып тұрған еді. Ұзақ дайындықпен эфирге шыққан тамаша хабары көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Оларды айта кетуіміз керек. Жаңағы Құдайберген мен Тұңғышбайдың бұрынғы ойнаған рөлдерін де кіргіздік. Сосын мынау Лұқпан Есенов өзі былай ізденгіш жігіт болатын, ізденгіш режиссер болатын. Бұл мынау Мәскеудің түсірілімдерін қарап, сондағы жаңа тәсілдерді қолданып, негізгі алғашқы біздің хабарымыз өте жақсы шықты. Қолы кінәлі емес, ана адыр-бұдыр жол кінәлі қояды. Ей, мынаны жауап қойшы айналайын. Осы солардың өзі бет жүзін көруге болар ма екен, бармайсыз бүгін келдіңіз бе? Осы көрген, бүгін осы байқаған, ұмытпасам осы залдың ішінде болу керек. Қай жерде отыр, қай жерде отыр, қай жерде отыр? 36-37 орында ма екен? Сол бір 36 орында көзі шегірдей Көпен Әмірбеков отыр да, 36 орында Майысып Майты Юсуф отыр ғой дейді. Хабар алғашқы кезде тек студияның ішінде түсірілді. Ал 1981 жылы Республика сарайының сахнасына шыққаннан кейін одақтас республикалардан өнерпаздар арнайы шақырылып нағыз ойын-сауық отауына айналды. Осылайша теледидар хабары халықтық сипат алды. Тамашаны көру үшін көрерменге билет таратылды. Бұл телевизия тарихында бұрын-соңды болмаған жаңалық еді. Жаңа Камал Смайыл, Сейтжан Смайылдың келуіне байланысты ол кісі бізге ұсыныс жасады. Мынау сахнаға шығыңыздар. Деп содан біз Ленин сарайына, қазіргі Республика сарайына ең алғаш рет қойдық. Ең алғаш кезде осы бүкіл жатақханаларды аралап жүріп билет тараттық, халық жинау үшін 3000. Содан кейін халықтың сонша көп болған сонша қоршатып милиция қоятын болдық. Сөйтіп бұл жаңағы ең белгілі хабар болды. Ал енді үзіліп тұр екенсің, байыңдығын деп атайсың. Мен оның Мара! Кешіріңізші, Мара тек дейтін шығармын. Ой, не бетінді айтайын, а? Құйдағандай болынан байшылын, а? Әй, шырағым! Оңашадан Маратик дейсің бе? Жоқ, Марат ит дейсің бе? Оны өзің білесің, бірақ мына жұрттың көзін жоқ қожайығым деп майпаңдап тұрасың, түсіндің бе? Оның авторлары кім болды? Ең алғашқы осы қойын жұрт таласады. Тас көрей жоқ, менде мұны тағы да бұл жерде жатыр сценарийлер алғашқы. Ол Батырхан Азат Қаражан түседі кейінгі кезде, қайтыс болған. Ол Шөмішбе Сәриев. Нағарыш, ақын Шөмішбе Сәриев екеуі, жаңа Батырхан екеуі қосылып, алғаш сценарий жаза бастады. Ал баяғыда тамаша естеріңде болатын болса айтатын жаңағы Тұңғышбай мен Құдайберген. Біреуі тегін басып тұрады, екіншісі қағып тұрады пернені. Не сияқты әлгі? Терме сияқты, анекдот сияқты ғой енді. Оны жазатын Берғайыр Аманшин. Ол да жазушы ақын. Ең алғаш тамашаға негізін қалаған осылар. Авторлар кім, редактор кім екенін айтып отыр. Сахнаға лайықталған тамашаның әр жылдардағы редакторлары Қойшығұл Жылқышиев, Майра Ақпанбетова, Мұқадыс Исламғалиевтер болса, бұл топқа атақты сатирик ақын Жарасхан Әбдіраштың келуі жобаны түрлендіре түсті. Қазіргі әзіл-оспақ ойын-сауық отауларының ардагер актерларының барлығы осы тамаша арқылы танылған. Ал тамаша бұл күнде де жұмысын тоқтатқан жоқ. Керісінше жас сахнагерлермен толығып, көрерменге тың тақырыпта әзілдерін ұсынып келеді.